Сервет Газиев махкемеде ярамаған. Ахмеджите тутылып терроризмде қабатланған 25 хырым татар мабуслерінің давасыны Русияның Женюби Арби махкемесі бақмақта. Газиев озуны ярамай дuyғаны үшін махкемеджелер топлашуыны дегер күнге кечірген. Адвокат Евгений Егорочкин қайтеткеніне көре мабуслер сық-сық ярамайлар. Чүнки сезода тутылған шарайтлер инсанларның сағлығына тек менфи тарафтан тесір ете. Жалуются на здоровье, что оно становится только хуже, на еду, потому что есть определенные проблемы с едой для мусульман в данных местах. Также Гафаров добавил, что у него боли в груди постоянные. Это его волнует. Помимо Гафарова есть еще один подсудимый, который просит вывести его на медицинское обследование с проблемами с желудком. Каждое судебное заседание, у него к концу судебного заседания возникают приступы. В связи с этим мы просим суд сделать перерыв по причине либо вызова скорой помощи, либо уже перенести на иную дату. Ишғаджилер махкемесі мабуслерге тәржіман дәвет етілмесіне қаршы чықты. Бұнен бері мабуслерінің ақрабасына махкеме салонына кечмеге разылық бермеділер. Махкеме салонына 5 мабустен тек учунын өмір архадашы кечірілген. Сервет ага ходатайствовал о том, чтобы ему предоставили переводчика. Но суд отклонил это ходатайство, ссылаясь на то, что Сервет ага достаточно владеет русским языком. Но как оказалось, он сидел и не понимал, что ему вменяет прокурор. Сияси мабус Тимур Абдулаевге түрменің жеза бөлігінде тұтылма мудетіні да 15 күнге девам еттіргенлер. Бұны қырым бірдімлігіне мабустың анасы ве умыр арқадашы хабер етті. 16 ярым елға махкүм етілген қырым татарында қан басымы көтеріле ве коронавирустан сон ағырлашма қалған. Кечкен сене март айында Абдулаевны Башқұртстан колониясына алып кеттілер. Анда кетірілгенінен бірден жеза бөлігіне кечіргенлер. Оның сөзлеріне көре Русия мақсус қызметлерінен ишбірлік yapmaға істемегені үшін оны инсаниетсіз шаратлерде туталар. Колонияға кечірілген сон бір қачкере она ФСБ хадимлері келген. Бұ сефер ишғажилер шизуда тутовны девам етергенлер, чүнки кечкен жеза мудеті біткен. Русия махкемесі Ленур Ислямовға низбеттен чықарылған үкімні көз бойама йымшатты. 19 елі хапыс мудетні 18 елға қадар эксілті. Бұны адвокат Николай Полозов хабер етті. Харарны Сочиде ерлешкен 3-ші апелляцион махкеме чықарған. Эвел Хырымда рус ишғажилері незаретінде олған махкеме Дүния Хырым Татар Конгрессы президентінің муавені ве АТР телеканалының баш мудеріні қанунсыз батальон тешкіл етілмесінде. Диверсия ве Русия топрақ бүтінлігіні бозмаға чағырувлар япты деп Гыяби шекілде 19 елға азатлықтан марум етті. Адвокатның сөзлеріне көре, Русия топрақ бүтінлігі бозылмасы чағырувлары мадесі бойынша үкімні бүтінлі ләғу етмеге себеплер етірледі. Ләкин Рус махкемесі тек матбуат вастасы ішіне тұхынмаға 2 елік ясақны ләғу еткен. Владислав Есипенконың қанунсыз тұтылығы ве азапларға чектірілуіні тешкермек. Более чағыровнен юхары шураның инсан ақлары векелетлесі Людмила Денисова Русия омбудсманы Татьяна Москальковаға мұраджата болынды. Оның сөзлеріне көре, ишғажилер тарафында тұтылған журналист Есипенко Хырымның юхары Рус махкемесінде о азапларға чектірілгеніні білдірген. Шатлық басқы алтында бермеге мечбур олғанını білдіріп, берілген танықлықтан вазгечкен. За словами нашого співгромадянина, до нього застосовувалися тортури та незаконні методи допиту з жорстоким повадженням. Надягали на голову пакет і позбавляли можливості дихати. До різних частин тіла підключали електричний струм. Жорстоко били, погрожували вбивством через повішення в камері, щоб домогтися визнання провини. Як потім з'ясувалося, цими людьми виявилися працівники ФСБ. Пропаганда тарқатқан ве ишғажилердің емерлеріні еріне кетірген. Хырым прокуратурасы Ахмеджетінің ишғажилер махкемесінің махкемеджесіне шеклену сеслендірді. Махкемеджінің ады ачықланмай, ама бұ Евромайдан фаали Александр Костенконы қанунсыз махкүм еткен махкемедже ола біле. Ишғажилер оды 2015 сенесі 3 ярым елға махкүм етті. Санкидерсын Майдан девамында Беркут хадимыны урған. Костенконы азапларға чектіріп, уйдырылған қабатланы бойнуна алмаға мечбур еттілер. Хырым прокуратурасында қанунсыз үкім чықарылмасыны Дженг хайделері бозылуы мадесі бойынша тақық етелер.
Продовжуючи поширення пропагандистського міфу держави-окупанта щодо злочинних дій учасників Євромайдану в місті Києві, підозрюваний, порушуючи заборону застосовувати кримінальне законодавство Російської Федерації на окупованій території, незаконно засудив українського активіста до 4 років та 2 місяців позбавлення волі. У ході досудового розслідування встановлено, що підозрюваний, нехтуючи положеннями Конвенції про захист цивільного населення під час війни 1949 року, брав безпосередню участь в реалізації політики держави-окупанта, спрямованої на переслідування громадян України в Криму. Үкімет хырым татар тілі инкишаф ету концепциясыны кабул етті. Концепцияға көре тіл умум тасил, орта ве али ухуф юртларының программаларына кірсетілмелі. Хырым татар медиаларына қол тұтылмалы, хырым татар тілі огренелмесі үшін онлайн курслар тешкіл етілмелі. Латин урфатына кечілмесі де таздықланды. Акимиет украинлері тамыр халқының тіліні огренмеге чағырды ве программа амелге кечірілу низамыны ишлер чықармаға авале етті. Ишғалетілген территориялар интеграция меселері бойынша Назир Алексей Резников хайтеткеніне көре, бұл концепция хырым татар тілі сақланмасына ярдымчы олacak ве бүтін түрк дүниясының бағларына қавилештіріжек. Це ринки, це безпекова складова. Кримсько-татарська дає можливість буквально говорити з нашими партнерами однією мовою. Розвивати стосунки як з Анкарою, так і з Баку і з Нур-Султаном. Створюючи економічні, культурні і безпекові проекти. І це зовсім інша тоді динаміка контактів та інший рівень взаємної довіри. Підхід, який пропонується у концепції, дозволить, по-перше, забезпечити трансляцію мови між поколіннями кримсько-татарського народу, щоб представники корінного народу мали можливість реалізовувати свої мовні права, які прямо гарантовані Конституцією України. Концепция Меджлис ве хырым татар тілшінасларының береберлікте язылды. Меджлис рейсі Рифат Чубаров хырым татар тіліні ғайып олған тілер жедвеленден чықармақ үшін имканлар олacak деп үміт ете. Латин руфатына кечу в дүнияның чешіт көшелерінде яшаған хырым татарларыны бірлештірердей. Ишғал етілген керечті экранлардан кирлі ве сасық сув ақып башлады. Ерлі сәкендер иштимаяғларда бұны таздықланған видеолар ерлештіре. Базы құланычылар кирлі сув берілгеніні тамир ішлері кечерілгенінен ақламаға тұрыша. Жевап оларақ дегер құланычылар Ахмеджет ве сақтада ичелешке келешмеген сув ақыны аксеткен видеоларны дерчетті. Бұ вақыт есе ишғажилер азақ денізі астында ичелешке келешкен сув қыдыры башлады. Бұна бақмадан сув жедвел бойынша берілмесі девам етірілежек деп хайт еттілер. Вот в кельче идет вода. Апрель айы башлағынынан берлі жебеде 6-й Украин арбийы әлі қолды. Сабадан азақ денізі елісында олған Водяной жеварында 36-й бригадан дениз пиадежісі Денис Юшканы душман нишанжысы атты польдырды. Майыс айында о 23 яшыны толдырмақ керек еді. Гнутова Широкина Веталакевка жеварындаки Украин арбийлері позициялары граната атыжы ве буюк калибрлы куршун атыжылар еле уджум етілді. Бір Украин арбийы яраланған. Пески ве опытнай жеварында ишғажилер 82 ве 120 калибрлы майынлар атқан. Артиллерия вастасынен Мескен кварталда уджум етілген. В районі населеного пункту Водяне противник здійснив артилерійський обстріл цивільної інфраструктури. На обстріли російсько-окупаційних військ наші захисники відкривали вогонь у відповідь. Російсько-окупаційні війська продовжують вести обстріли позицій українських захисників з метою подальшого звинувачення у порушенні режиму припинення вогню. Кечкен күн девамында Украина бойынша 19.419 яны коронавирус хастасы белгіленді. Түзелгенлерінің sayısı 10.000 инсан. Хасталық ағырлашмасы нәтижесінде 5.000 инсан хастаханеге түшкен. 464 хаста вефат еткен. Хасталарының ең çok sayısı Киевде. Аман-аман 2.000 хаста. Украина пайтақтында ковид хасталары үшін лоқсахане ве бала хастаханелеріні кечірмеге азарланалар. Киевден бері-бер лидерлер сырасында Харьков, Львов, Одесса ве Хмельницкий вилаятлері. Эпидемияны тек хутливи вакцинация тоқтата біле деп хайт етелер сағлық нәзірлігінде. Шымдылық вакцина етірлі олмағанына бақмадан елінің сонуна қадар әалінің 70%-ны ашылмадан кечірмеге үміт етелер. В проєкті національного плану ми пропонуємо визначити мінімальну кількість щеплень, яка повинна проводити наша медична система, щоб охопити 70% населення щепленням до кінця року. Це майже 6 мільйонів щеплень на місяць, або 270 тисяч щеплень на добу без вихідних.
Чи можемо ми це зробити? Так. Але тільки в одному випадку, коли до цього процесу будуть долучені всі рівні державного управління, зокрема голови обласних державних адміністрацій та очільники органів місцевого самоврядування. Міністерство самостійно в ручному режимі не в змозі управляти такою мережою пунктів щеплення, а це тисячі пунктів щеплення, які розташовані по всій території України. Ярымадада хасталарның сайысы экселмей ишгалжилер акимиеті сабат бергеніне көре 91 яны коронавирус хастасы белгіленген. 73 кышы кечкен күн девамында түзелген. 5 кышы хасталык агырылышмасы нәтижесінде вефат еткен.